Бүгін қазақ жері тып-тырыш қой. Ішім пісіп кетті. Саған әйтеуір шытырман керек қой. Елдің тыныш болғаны бізге жақсы. Бейбітшілік, берекет пен дәулет әкеледі. Коко, кофең бар ма? Міне, кофелерің дайын. Ас болсын. Айтып ауыз жиғанымша, кофең дайын бола қалды ғой. Ризамын ғой өзім. Бәрекелді. Енді аз қалғанда жарлайын деп отыр едім. Коко, мониторды үлкен экранға қос. Мына жүгірмекті қара. Электросамокаттың бәрін осы ұрлап сатып жүр екен ғой. Бұл жолы ұсталдаң. Әке шешесін айтайық. Асықпа сақшы, жазалау жақсы тәрбие құралы емес. Әуелі мән-жайды білейік, сөйлесейік. Бұл жағдайға не үшін барып жүргенін анықтайық. Ау, агентті дұрыс айтады. Сенікі әйтеуір бәрін жазалау екен. Коко, сен монитордың басында қал. Сақшы, робо, кеттік. Коко, автотұрақтың камераларынан баланың қайда жасырынғанын қарап көр. Сектор Б жақта. Сақшы, тұмсығыңды іске қос. Сен еске салмасаң, сол тұмсықты ұмытып кете береді екен. Жүрегім ай, зәремді алды ғой. Ұрлықтың түбі қорлық. Енді оңайшылықпен құтылмайсың. Кім ұрлапты? Біз бәрін көрдік. Оның үстіне ұрламасаң, бізден осыншама қашпас едің ғой. Мен ұрлаған жоқпын. Бар болғаны сендермен жарыстым. Бір өтірік, екінші бір өтірікті шығарады деген. Жүр, енді сен адам қылып шығарайық. Кешіріңдер, анамның дәрісі үшін ақша керек еді. Осыларды сатып дәрі-дәрмек алайын деген едім. Жылама, Ернияз. Ұрлықпен арам табылған ақша тек жаманшылық шақырады. Анаңның тезірек жазылғанын қаласаң, табатын ақшаң маңдай терің, сіңген адал ақша болуы керек. Себебі адалдық тек жақсылық шақырады. Сонда анам жазылама? Бірақ сенің еңбегің мен талабыңа сай тілеуіңді береді. Ондай адал ақшаны қалай табам? Жүр, Ернияз. Әуелі анау апаның жүктерін көтерісіп, үйіне кіргізіп тастайық. Бір жамандықтың артынан бір жақсылық жасап, қателігімізді жою деп білейік. Сосын адал ақша табудың жолын талқылаймыз. Апа, әкеліңіз жүгіңізді. Айналайындармай, көсегелерің көгерсін, дәулеттерің тасысын. Апа, осыншама ауыр жүкті қайтып жалғыз көтеріп шықпақшы болдыңыз? Қайтейін енді балам-ау. Мына 5-ші қабаттан қайта азық түлік үшін мініп түсу мен секілді қартқа оңай емес. Лифті де жоқ. Сондықтан да бір шыққанымда бірнеше аптаға жету үшін азық түлігімді осылай молынан алып қоямын. Апа, онда менің номерімді жазып алыңыз. Сырттан бірдеңе керек болса, телефон шала қойыңыз.
мен әкеп бере салам. Жақсы, айналайын. Мынаған балмұздақ алып жеңдер. Көрдің бе, Ернияз? Сен бір жаман қылықты тастап едің, сен үшін үлкен бір мүмкіндік ашылды. Осыны енді кәсіп қылсаң да болады. Қалай сонда? Үйінен шыға алмайтын қаншама жандар бар осы маңайда. Біреуі кішкентай баласын тастап үйден шыға алмайды. Енді біреуінің сыртқа шығуға шамасы жоқ. Тағы біреуі дүкенге баруға ерінеді. Сен солардың керек жарағын сырттан әкеп бересің де, адал еңбек ақыңды аласың. Мұны тамаша идея ғой. Рахмет саған. Құрметті көршілер, егер сіздің кішкентай балаңыз болып, дүкенге шыға алмасаңыз, немесе сатыдан көтеріле алмайтын ата мен әке болсаңыз, тіпті сырттан бір алуға үйреніп отырсаңыз, мен сіз дүкеннен керегіңіз алып, Вау! Бір күнде 2400 теңге тауыппын. Жаман емес. Балапаным, бүгін кешегі күннен де жақсы боп қалдым. Рахмет, жаным. Міне, мұнысы жөн болды. Көрдің бе? Сен айтқандай жазалағанымызда, бала бәлкім бұдан сабақ та алмас па еді. Достар, ізгіліктің жолын көрсетсеңдер, ізгіліктің өзі жарық нұр тәрізді қараңғыда жол тауып береді. Сондықтан да әлемді ізгілік құтқарады.